Atanıma verdim özüm. Özüm üydü jönetsin dedim. Sitip akçalar. Bärlik jüldemdim bärin mama atanıma verdim. Özüm otkan kezde sondaydı. Jaksı sezim, küştü. Trener bär maktagan kezde sondaydı. Kişkene endi. Jaksı olasın ne isteysin go? Bäyigin aldına. Bir 3 gün, 2 gün, 4 gün kalan kezde bir gün suutasın, bir gün demalıp, kelesi günü kulaktarın alıp, köterip koyup, bäyige alıp ketuge boladı. Kulaktar degen endi 2 kürük, 3 kürükke sondayga suutamız. Kişkene biraz ögün beremiz, sütüp, al suutkanda bir 6 kürük, 7 kürükte беремиз. Суту деген не ол? Карапайым түрмесіңіз бе? Ол суту деген аттың терін алу керек қой. Сол 7 күрек, 6 күрек қой сутсаң, айвет тер береді. Өзің кішкене мүңкіп ойнақтап жүрсе, кішкене арасында суытып қою керек. Өзің дем басып кішкене өзі жылтырай бастайды. Ал шабандоз қалай дайындалады бәйгенің алдында? Шабандоз қорқақтамай өзіңнің нелеріңді білдіресің. Қорқпайсың, өзің суытқан кезде өзің білесің қандай болып тұр, бәйгеде қалай болатынын біліп тұрасың. Жаңа айттың ғой өзің 300-ге жуық бәйгеге қатыстым деп, соның ішінде саған ең әсер еткені қайсысы арасында? Панфилов ауылындағы 3 миллион қанында. Қоян қасқа мен? Ол өзі мақтат. Сүйегі де өзі жақсы жағады. Сол алтын тұлпар тұтты. Самалай кеу таласқан кезде де өлі жақсы. Қазір карт егеннен кейін кішкене чалмай жүрген жер. Мақтат бір қоян қасқа деген. Дегересте ауы бәйгі болды сол кезде. Аламан басталған кезде старта құлап қалдым мен. Қоян қасқадан екі рет құладым, біреуінде не ұттым. Үш рет қана чаптым.